Қайырлы күн, әріптестер, сонымен біз сіздермен бүгінгі вебинарымызда бастауыш сынып оқушыларын жаратылыстану ғылыми сауаттылығын және креативті ойлауын қалыптастыру туралы айтатын боламыз. Бүгінгі вебинарды жүргізетін педагогикалық шеберлік орталығының Өскемен қаласының филиалының менеджері Усенова Дарья Ернестовна боламын. Жалпы бүгінгі тақырып бойынша біз сіздермен күтілетін мақсатымызға тоқталып өтсем, функционалдық сауаттылықты және креативті ойлау ұғымдарын қарастыру, яғни біздің айтып отырғанымыз жаңа жаратылыстану ғылыми сауаттылығы, иә, және жаратылыстану ғылыми дағдыларын дамытатын тапсырмалардың түрлерін талқылаймыз және жаратылыстану ғылыми және креативті ойлау дағдыларын қалыптастыру тәсілдерінен тоқталатын боламыз. Жалпы осы вебинарымызда қарастырылатын негізгі сұрақтарымыз: функционалдық сауаттылықты және креативті ойлауды қалыптастыру неліктен өзекті, және де екінші, бұл бастауыш сынып оқушыларының жаратылыстану ғылыми сауаттылығын және креативті ойлауын қалай қалыптастырамыз, нені жоспарлау керекпіз, нені ұйымдастыру керекпіз, міне осы туралы төңірегінде біз сіздермен бүгін айтатын боламыз. Мен сіздердің дауыстарыңызды сөндірсем, себебі бізге бөгет жасап кетуі мүмкін. Егер қажет болатын болса, өздеріңіз мына зумдағы реакция деген бар ғой бізде төменгі жақта, соны басып қолдарыңызды көтеріп сөйлеуге рұқсат сұрасаңыздар болады. Жалпы енді біз сіздермен қарап отырсақ, біз функционалдық сауаттылықты және креативті ойлау туралы айтқалы отырмыз. Енді әріптестер, сіздерге сұрақ немесе чатқа да жазуларыңызға болады. Функционалды сауаттылықты қалыптастыру неліктен қазір маңызды болып тұр және креативті ойлауды қалыптастыру неліктен маңызды болып тұр, осы туралы айтып өтсек сіздермен. Яғни ғылыми жаратылыстану ғылыми сауаттылығын дамыту неліктен маңызды болып тұр? Жоқ, әріптестер, мына сұраққа жауап жасаңыздар, айтам дейтін болсаңыздар, микрофондарыңызды қоссаңыздар. Ғылыми жаратылыстану сауаттылығын неліктен біз қалыптастыру керекпіз, қалай ойлайсыздар? Осы жерде креативті ойлаудың қандай маңыздылығы бар? Неліктен біз креативті ойлауды қалыптастыру керекпіз? Әріптестер, айта қойсаңыздар. Да, мына жерде әріптестерім, Өскемен қаласынан әріптесіміз отыр ғой. Әріптестер, айта қойсаңыздар, неліктен маңызды, неге біз оны қалыптастыру керекпіз? Қазіргі таңда логикалық ойлауды жетілдіру, бала өз ойыменен, өз идеясымен шешу, сондықтан көбінде математикалық сауаттылық деп жатыр ғой, содарды дамыту. Қобықбаева БА, Өскемен қаласынан, иә. Сәлеметсіздер. Иә, қазір бұл енді өзекті болып тұр ғой, бүгінгі таңда әсіресе балалардың функционалдық сауаттылықтарын қалыптастыру үшін, енді өмірде алған білімдерін қолдану үшін де бұл өте қажет деп ойлаймын. Себебі осы жаратылыстану математика бағыттағы ойлау қабілеттерін дамыту өте бүгінгі өзекті мәселе, қажет өте балаларға сол үшін де. Яғни бұл жерде әріптестер, біз балалар алған ақпараттармен жұмыс жасай алу керек, алған білімдерін ары қарай практикада қолдана алу керек. Енді мына жерде креативті ойлау дегеніміз ол баланың
стандартты емес ойлауы, иә, шығармашылығы былай қарап отырсақ, бұның өзі де маңызды болып табылады. Қандай да бір шешімдерді қабылдау үшін балада стандартты емес ойлау дағдылары арқылы нақты керек шешімді қабылдауға біз баланы дағдыландыруымыз керек. Яғни баланың осы креативті ойлау дағдысын қалыптастыру арқылы өмірде кездесетін, өмірлік жағдаяттардағы кездесетін түрлі жағдаят, өмірде кездесетін түрлі жағдаяттарды стандартты емес шешімдер арқылы шешу жолдарын оқушыға үйрете алуымыз керек, иә. Жақсы, енді осы жерде біз сіздермен қарайтын болсақ, білімділік бағыттан құзыреттілік бағытқа ауысуымыз керек. Яғни оқушы қандай да бір жағдайда компетентный болу керек, иә. Оның қандай да бір құзыреттілігі болу керек. Жалпы құзыреттілік бағыт ол межелеген мақсатқа жету үшін оқушының алған білімі, оның қандай да бір өзінің ерекшелігі және жаңағы дағдылары, не осының барлығы сыртқы, яғни оны ақпараттарды, материалдарды қолдана отырып, ол тиімді ұйымдастыра алуы керек. Яғни оқушының құзыреттілік бағытын біз қалыптасуына көмектесуіміз керек. Ол енді мектепте алған білімін алдағы уақытта өзінің қойған мақсатына жетуі үшін оны қолдана алуы керек. Яғни ол құрал болып табылуы керек, иә. Енді қараңыздар, бұрынғы мектепте қолдана алуы керек. Иә, дәстүрлі мектепте біз айтамыз, бала білімді болды. Ол білімді, иә, сол берілген білімін қай кезде, қай жерде ол қолдана алады? Міне, ол туралы біз сіздермен айтпадық. Тек қана балаға үйретіп қоямыз. Міне, мына көбейту кестесі. Мынау формула математиканы алатын болсақ, иә, егер мына жаратылыс ойға келетін болсақ, қандай айтамыз, мынау өсімдіктер, мынау мынандай табиғаттың құбылыстары бар дейміз. Ал ол не үшін керек? Мен оны өмірде, тәжірибемде қай жерде қолдана аламын? Ол туралы біз айтқан жоқпыз. Біз тек қана айтамыз, ауа дегеніміз мынау, климат дегеніміз мынау, мысалы, мынандай табиғат белгілері бар, сол арқылы мынаны анықтай аласыңдар, болды. Ал бірақ оны әрі қарай тәжірибеде қолдана алу туралы біз тоқталған жоқпыз. Мысалы, математиканы алып, біз математикалда қосуды, азайтуды, көбейтуді, бөлуді үйретеміз, формулаларды үйретеміз, мысалы, периметрді табу, ауданды табу деген сияқты. Ал сол қай жерде қолданамын, не үшін қолданамын, міне осы қаншалықты қажет екендігін біз қарастырған жоқпыз. Ол туралы балаларға айтылмады. Сол себептен де бізде академиялық біліміміз балаларда бар, бірақ оны қолдану деңгейі, әрі қарай қалай қолдану керектігі, ол жағын біз қарастырған жоқпыз. Келесі, бұл педагогикалық мақсат нәтижесіне бала түсініктерді, мәліметтерді, ережелерді, заңдылықтарды меңгеру тиіс, ал мұғалім сол білімді меңгеру тиіс болды. Яғни сіздер айтасыздар, иә, зат есім дегеніміз не, анау дегеніміз не, сұраймыз, бала білу керек, білмесе ендеше оның білімі төмен деп айтамыз. Ал енді бала қалай ойлап отыр, ол білімін қай жерде қолданады деген сияқты дүниелерге біз мән берген жоқпыз. Егер оқу нәтижесі құзыреттілік деп анықталса, онда пәнді меңгертуден күтілетін нәтижелер оқушының өмірлік дағдыларымен сабақтастыруы қажет болып келеді. Яғни қараңыздаршы, сонда біз біліммен бірге қазір балаларға қандай да бір құзыреттілікті үйретуіміз керек. Енді ол әр пәнде, мысалы математика болса, математикалық сауаттылық құзыреттілігі болады, жаратылыстану дүниетаны болса, жаратылыстану ғылыми сауаттылығы болады. Және барлық пәндерде біз балалардың ерекше ойлауын, яғни креативті ойлау дағдыларын дамытуға бағыттауымыз керек. Енді өткен жолы да айтқан болатынбыз, бұл функционалдық сауаттылық термині 1957 жылдан бастап енгізіліп келе жатыр, ЮНЕСКО енгізген болатын, иә. Және сауаттылық, және минималды сауаттылық
деген ұғымдармен қатар қолданып келе жатыр. Енді қарайтын болсақ, функционалдық сауаттылық дегеніміз адам өзінің оқу және жазудағыларын әлеуметтік ортада қарым-қатынас жасаудан қолдана білу қабілеті. Яғни адамға өзін қоршаған әлеуметтік ортамен қарым-қатынасқа түсуге мүмкіндік беретін және сол ортаға барынша тез әр жайлықпен бейімделуіне жағдай туғызға алатын сауаттылық деңгейі. Қараңыздаршы, өзіне бейімделуіне жағдай туғыза алатын сауаттылық дейді. Яғни ол бейімделе алуы керек. Енді бұл деңгейде адам мәтіндерден өзіне қажетті ақпаратты, мәліметті іріктеп алу үшін және сондай ақпаратты басқалар жеткізе алу үшін қажетті болатын қабілеттері қалыптасады. Яғни ақпаратпен жұмыс жасай алуым керек, ақпаратының ішіндегі керекті нәрселермен бөлісе алуым керек, керегін өзіме алып қолдана алуым керек. Енді функционалдық сауаттылық тұлғаның пәндік білімін, білік дағдыларын әлеуметтік қоғамдық ортада кез келген жағдайда сәйкес еркін қолдана алу мүмкіндіктерін қалыптасқан жүйесі дейді. Жаңағы менің айтқаным болатын болса. Енді қараңызшы, сауаттылық дегеніміз ол тек қана баланың әріпті тануы, оқи алуы емес, ол қандай да бір құжаттармен жұмыс жасай алу дағдысы. Қажетті жағдайда қандай да бір сала мәліметтерін игеруі. Мына функционалдық сауаттылық ұғымы бойынша, мына жалпы сауаттылық ұғымы бойынша мына тарихқа үңілетін болсақ, ең басында сауаттылық дегеніміз ол мына революцияға дейінгі кезеңде барлық адам сауатты болған жоқ қой. Оның ішінде бізде қараңғы адамдар болды, әріп танымайтын, оқи білмейтін адамдар болды. Сол кезде сауаттылық деген ұғымға осыны айтты. Әріп таны алу керек, жаза алу керек, оқи алу керек. Сауаттылық ұғымына ең бас кезде мына революция деген кезінде соны сауаттылыққа енген. Енді адам дамып келе жатқаннан кейін біртіндеп тарихта уже сауаттылық ұғымы ары қарай кеңейе бастады. Енді қазіргі кезде сауатты адам деп біз әріп танып, оқи алатын, жаза алатын адамды сауатты демейміз. Біз қазір енді сауатты адам деп кімді айтамыз? Ол жаңағы ақпаратпен жұмыс жасай алатын, мәліметтерді іріктей алатын дағдылары бар адамды біз сауатты адам дейтін екенбіз. Яғни жаңағы менің айтып отырғаным бұл минималды сауаттылық болды басында, иә? Ал енді қазір бізде функционалдық сауаттылық деген терминге ауыстық. Минималдық сауаттылықтан функционалдық сауаттылыққа ауыстық. Яғни біз балаларға қандай да бір дағдыларды дарта алуымыз керек. Олар соның негізіне жұмыс жасай алуы керек. Енді қараңыздар, ПИЗА-ға қарайтын болсақ, бұл жаратылыстану ғылыми бағытындағы ПИЗА тапсырмаларының құрылымын қарастыратын болсақ, сіздерде қараңыздар. Бұл жерде құзыреттілік, мәнмәтіндер, танымдық деңгейлері және мен ғылыми білімнің түрлері. Бұл міне тапсырманың құрылымы, яғни тапсырманың ішінде не болады деген сөз. Яғни құзыреттілік оқушы қандай да бір құбылыстарды түсіндіре алуы керек. Екінші, жаратылыстану ғылыми зерттеу әдістерін қолдана алу керек. Яғни бақылау жасай алу керек, тәжірибе жасай алу керек, эксперимент жасау керек. Енді сол жасаған тәжірибесінен, жаңағы бақылауынан, экспериментінен ол қорытынды тұжырым жасау керек. Ол үшін ол деректерді түсіндіре алу керек және ғылыми дәлелдерді қолдана алу керек. Міне, құзыреттілігі сонда ғылыми тұрғыдан құбылыстарды түсіндіреді. Жаңағы ғылыми әдістерді, зерттеулерді ол қолдана алады, әдістерді қолданады және өзінің ойын тұжырымдап ғылыми дәлелдерді қолдана отырып қорытынды жасай алу керек. Бұл құзыреттілік. Енді мәнмәтіндер не болады оның ішінде? Бұл жерде біз қолданатын мәнмәтіндеріміз неге қатысты? Денсаулық, табиғи ресурстар, қоршаған ортаға, қауіп-қатерлер мен тәуекелдерге, ғылым мен техника саласындағы жаңа білімге қатысты мәнмәтіндерді ала аламыз. Енді ол жердегі біздің танымдық деңгейлеріміз қалай өлшенеді? Төмен, орташа және жоғары болып өлшенеді.
Енді ғылыми білімнің түрлерін кезінде нені тексереміз? Мазмұнын білу, рәсімдеуді білу және эпистемологиялық білімі тексеріледі екен. Енді жаратылсану ғылыми сауаттылығы бастауыш сыныпта ол қандай болады? Енді қарап отырсаңыздар, міне алдыларыңызда тұр, оқытудың ғылыми ұстанымы. Білім мазмұнының ғылымның қазіргі даму деңгейіне сәйкестігі, заттар мен құбылыстардың заңдылықтарын ұғындыру, яғни біздің үйрететініміз, заттар мен құбылыстар арасындағы себеп-салдарлық байланысты ашу. Енді біз пәндерді оқыту барысында неге мән беру керекпіз? Қарапайым ғылыми зерттеу дағдыларын қалыптастыруымыз керек. Заттар мен құбылыстардың негізгі және жанама белгілерін ажыратуа білу керек. Міне соған үйретуіміз керек. Қоршаған әлемде және табиғатта болып жатқан құбылыстарды түсіну, салыстыра алу, талдай алу, жіктей алу, жүйелеуі, жалпылау. Міне осы тұрғыдағы дағдыларын балаға игертуіміз керек екен. Яғни бастауыш сынып оқушының жаратылыстану ғылымындағы сауаттылығы үшін біз ғылымилықты және пән бойынша беретін жаңағы негізгі дағдыларымыз, үйрететіндеріміз осы болып табылады екен. Енді жалпы жаратылыстану пәнінің мазмұнына не кіреді? Жер туралы ғылымдар, тіршілік туралы ғылымдар, нақты ғылымдар, ғылым, техника және математика, ғылым мен техниканың тарихы, экология мәселелері, ғылым табиғаты, ғылым және басқа пәндер кіреді. Енді осы мазмұнынан біз бірқатар күтілетін қызметтерді аламыз. Бұл түсінуі, жаңағы құбылыстарды, жаңағы түрлі зерттеулердің қорытындылары, мәселелерді теория тұрғысынан тексеру, талдау және шешу, ол жерде біз эксперимент, тәжірибе бақылауға сүйенеміз, құралдарды қарапайым рәсімдерді пайдалану, енді жаңағы эксперимент жүргізу үшін, тәжірибе жасау үшін, бақылау жасау үшін түрлі құралдарды пайдаланамыз ғой. Ең қарапайым, мысалы, лупа, үлкейткіш, міне, сол сияқты құралдарды ол пайдалана алу керек. Және де өзінің жүргізген бақылауы тәжірибесін қандай да бір кестеге, бақылау күнделігіне түсіре алу керек. Табиғат әлемін жалпы зерттеу. Оның ішінде жаңағы біз негізгі қолданатын құралдар жатады, бақылау, эксперимент, тәжірибе және қарым-қатынас. Ол жердегі біз жалпы өзі эксперимент жүргізсе де, бақылау жүргізсе де, тәжірибе жасаса да, ол мүмкін топпен жасауы мүмкін. Немесе жеке, немесе жұппен жасау керек. Мен сол кезде де ол қарым-қатынас жасай алу дағдысы болу керек. Енді перспективалар, ол не жатады? Ол өзінің алғашқы көзқарасы, позициясы. Қатысуы, қызығушылықтарының артуы, қауіпсіздігі, ол маңызды болып табылады. Өйткені біз эксперимент жүргіземіз, жаңа бақылау жүргіземіз, сол кездегі стандартты емес жағдайларда іс-әрекет жасау және жауапты шешім қабылдау қабілеті. Бұл енді негізгі біздің алдыдағы перспективаларымыз. Енді бұл жаңа жаратылыстану ғылыми сауаттылығына байланысты, енді біз сіздермен креативті ойлауға көшетін болсақ, енді креативті ойлау дегеніміз не? ПИЗА 2021 жылғы ПИЗАда мынандай сіздерге анықтама беріледі. Инновациялық, яғни жаңа, жаңашыл, басқаларға ұқсамайтын, ерекше, қалыптан тыс, жаңа мен айттым, стандартты емес деп, үйреншікті емес және тағы басқа дейді. Тиімді, яғни пәрменді, нәтижелі, үнемді, оңтайлы шешімдерге қол жеткізуге және жаңа білімді немесе қиялды тиімді көрсете алуға бағытталған идеяларды әзірлеу. Қараңыздар, идеяларды әзірлеу, бағалау және жетілдіру процесіне нәтижелі қатысу қабілеті. Бұл креативті ойлау екен. Енді жалпы біз осы жерде креативті ойлауды
функционалдық сауаттылықты айту барысында міндетті түрде біз сіздермен бірге айтып жүретініміз бұл 21-ші ғасыр дағдылары. Енді бұл 21-ші ғасыр дағдылары бар, икемді дағдылары бар және кең ауқымды дағдылары бар, hard skills және soft skills. Жалпы дағдылар және икемді дағдылар деген бар. Жалпы дағдылар бұл жерде қандай да бір нәрсемен жұмыс істей алуы, яғни техникамен жұмыс істей білу, нәтижесін тексеруге және өлшуге болатын нақты тұжырымдарды орындауға қабілеттілік дейді. Бұл hard skills-ті кейде қатты дағдыларды деп жатады, яғни ол не істейді? Санай білуі, есептерді шеше алуы, тапсырмаларды орындай алуы, оқылым, жазылым дағдылары оқи алуы, жаңағы саналы түрде шолып оқу деген түрлі, я, жаза білуі, шет тілдерін білуі, компьютерлік бағдарламаларды білуі. Ал енді икемді дағдылар, ол оның ауқымы уже кең ауқымды дағдылары. Яғни қандай да бір кәсіби қызмет аясымен шектелмейтін дағдылар. Ол жаңағы жоспарлай алуы, өзін-өзі ұйымдастыра алу дағдысы, креативтілік, я, сыни ойлау дағдысы, ынтымақтастық, коммуникация. Бұның барлығы soft skills, яғни икемді дағдыларға жатады екен. Кейде оны жұмсақ дағдыларға деп жатады, я. Яғни бұл кең ауқымды дағдылар. Біз сіздермен айтамыз ғой, 21-ші ғасыр дағдылары біз табысты оқушыны жасау үшін, табысты оқушының моделін алу үшін біз онда икемді дағдыларын дамытуымыз керек. Яғни кең ауқымды дағдыларын деп не осы дағдыларды айтып жататын боламыз. Яғни қарап отырсақ, мына креативті дағды ол мына икемді дағдыларға жатады екен. Енді халықаралық зерттеулер нәтижесі не дейді? Қарайтын болсақ, мына Teams 2019 жылғы алынған нәтижелерге қарайтын болсақ, міне сіздерде бізде қарап отырсақ, 2011 жылы Қазақстанда біз 495-тен 494-ке дейін келген екеміз, я, 2019 жылмен салыстырғанда қараса, міне, бірінші Жапония тұр, я, өте жоғары деңгейлі. Мынаның барлығы балғы әркестер, я, Корея тұр, міне, мынаны Teams-тің жалпы нәтижесі ғой, қарасақ, міне, бізде міне тұрақты жоқ, я, бізде даму жоқ, бізде төмендеу кетіп қалып отырмыз, я, мына дағдыларын қарайтын болса. Енді жалпы осы жерде қарайтын болсақ, қандай тапсырмалар беріліп отыр осы жаратылыстану пәні бойынша, мына физика бойынша танымдық сала білу, Қазақстан бойынша нәтиже 56% ғана болды. Ең жоғарғы пайыз бұл 82% қытайлық Тайпей, ең төменгі ол 32% Пәкістан көрсеткен екен. Мынандай тапсырма берілген болатын: жақ қалта шамды жақты, қалта шамдағы бір энергия түрі екінші энергия түріне айналды, осының сипаттамасын көрсет дейді. Міне, мынандай бір тапсырма болған. Бұл тапсырманы сіздерге алып отырған жалпы қандай жаратылыстану ғылыми сауаттылығына байланысты қандай тапсырмалар болуы мүмкін? Қарап отырсаңыздар, кәдімгі өмірмен байланысты тұр. Иә? Жақ қалташамды фонарды алып жақты дейді. Бір энергия түрі екінші энергия түріне айналды, осының сипаттамасын көрсет дейді. Яғни өмірмен байланысып тұр жаңағы айтқанымыз. Енді биологияға байланысты білу деңгейіндегі біз қазақстандықтар бұл жерде 33% алған болатынбыз нәтижеміз. Ең жоғарғы нәтижені Швеция көрсетті, ең төменгіні Пәкістан көрсетті. Суретте мұхитта жүзіп жүрген тасбақа медуза бейнеленген. Жақын жерде полиэтилен пакет жүзіп жүр. Мұхитта жүзіп жүрген полиэтилен пакет тасбақа қауіпті. Осының бір себебін жаз дейді. Қараңыздар. Не? Тағы да өмірмен байланысып тұрған тапсырма. Яғни қараңыздар, сонда біз сіздермен беретін тапсырмаларымыздың сипаттамасы қандай болу керек? Өмірлік жағдаяттармен байланысқан болу керек. Неліктен мына пакет таспаққаға зиян болуы мүмкін, қауіпті болуы мүмкін? Не соның себебін жазу керек. Яғни осы жерде оның білімдік, пәндік білімі де негізге алынатын болады. Келесі тағы да биология пәні бойынша қолдану деңгейіне берілген
бізде нәтиже бойынша 13% көрсетіп тұрмыз. Ең жоғарғы балды Болгария алған 69%, ең төменгі 5% қосып алған. Былай дейді, суретте орман экожүйесінің қорек тізбегі көрсетілген. Берілген қорек тізбек бойынша қырғи мен немен қоректенеді? Жоғарыда көрсетілген қорек тізбекке сәйкес қай екі жануар бір-бірімен қорекке таласады дейді. Не, кәдімгі өмірмен байланысты берілген тапсырмалар. Яғни сіздерде өздеріңіздің мына ғылыми жаратылысын ғылыми сауаттылығына қатысты тапсырмаларыңызды жасаған кезде қандай мысалы бір тақырыпты өттіңіз ғой, сол тақырыпқа байланысты бала қай жерде қолданылады сол білімін деп соған байланысты тапсырмалар жасатуларыңызға болады. Келесі физика пәні, енді бізге қандай қатысы бар дейтін шығарсыздар, бірақ та бізде мына жаратылыстануда табиғат физикасы деген бізде сіздермен бөлім бар ғой, сол бөлімнің материалдарды алып қарасаңыздар, физиканың негізін қалаймыз ғой, біз сол себептен де мен алып отырмын сіздерге. Танымдық сала бұнда ойлау дағдысы, я жоғары ойлау дағдысына берілген тапсырма мынау. Біз 28% көрсетіп отыр екенбіз, ең жоғарғы пайызды Латвия 74%, және ең төменгі тағы да Пакистан көрсетіп отыр. Былай дейді, Марат шекер қанттың бірдей мөлшерін суда тез ерітудің әртүрлі тәсілдерін зерттеді дейді. Ол тәжірибе жасады. Әр тәжірибе бойынша шекер қант тез еріген ыдысты шеңбермен белгіле. Неліктен әр ыдыстағы судың мөлшері бірдей болуы маңызды дейді. Міне, осы жерде мына физиканың негізгі заңдылықтарына қатысты беріліп отыр ғой. Ал енді сіздер өздеріңіздің пәндеріңізде мына жаратылыстанудағы табиғат физикасы деген бөлімді оқисыздар ғой, сол кезде осындай зерттеуге негізделген оқуға қатысты тапсырмаларыңызды берулеріңізге болады. Яғни қандай тапсырмаларды аламыз деген кезде, иә, жаңағы. Енді сіздерге сұрақ, жаратылыстану ғылыми сауаттылығы мен креативті қалай қалыптастыру керек? Нені жоспарлауымыз керек? Нені ұйымдастыруымыз керек? Енді өздеріңіз айтып көріңіздер осы төңіректе. Неге мән беруіміз керек? Нені жоспарлауымыз керек? Әріптестер, әріптестер, барсыздар ма? Қандай тапсырма беруіміз керек? Нені жоспарлауымыз керек? Қалай ұйымдастыруымыз керек? Так, әріптестер, айта қойсаңыздар. Шайнагүл, әріптесім, Айгүл, барсыздар ма? Жайтындауға келген сияқтысыздар ғой, дейме? Жақсы. Сонымен жаратылыстану ғылыми сауаттылықты және креативті ойлауды қалыптастыру және дамыту тетіктеріне тоқталамыз. Ең бірінші, біз бұл жерде стандартқа және оқу бағдарламаларына қараймыз. Яғни біздің бастауыш сынып оқушыларымыз нені меңгеру керек, қандай оқу мақсаттарын қарастыру керек деген оқу мақсаттарын негізінде жүргіземіз, иә. Оқыту нысандары мен әдістерін енді келесі білім алушылардың оқудағы жетістіктерін бағалау, мектептен тыс қосымша білім беру бағдарламалары және ата-аналардың балаларды оқыту мен тәрбиелеудегі рөлі. Негізгі тетіктеріміз осы болып табылады. Енді білім беру мазмұны жаңа стандарт дедік қой, біз осы жерде сіздермен әрқайсына жеке тетіктеріне тоқталатын болсақ, бұл жерде біз мысалы дүниетану пәні болсын, жаратылыстану пәні болсын, біз зерттеушілік дағдыларына бағытталған тапсырмаларды аламыз. Және де келесі алатын сыны ойлауға ықпал ететін тапсырмалар, яғни қандай да бір проблеманы оқушыларға бересіздер, соның бірнеше шешімдерін бала алуы керек, иә. Және креативті ойлауды қажет ететін тапсырмалар, стандартты емес ойлауға бағытталған тапсырмаларды бересіздер. Бұл айтып отырған тапсырмаларымыздың барлығы ашық типті тапсырмалар болады. Яғни біз жаратылыстану ғылыми сауаттылығы мен креативті ойлауды қалыптастыру үшін біз сіздермен ашық тапсырмаларды
алатын боламыз. Яғни, толық жауапты қажет ететін ма, қысқа жауапты қажет ететін тапсырмалар ма, ол жердегі сіздің тапсырмаларыңыздың барлығы неліктен деген сұрақтан басталу керек, неліктен ол олай болады, е? Егер осылай болса, онда не болады деген бір жағдаятқа байланысты бересіздер, сен қандай шешім қабылдар едің, неліктен ол шешімді қабылдайсың деген сияқты осындай ашық сұрақтарды беріп, біз тапсырмаларды ашық типті етіп беретін боламыз. Енді келесі бұл тетіктеріміз біз оқу мақсатына сәйкес ойландыратын сұрақтар мен бағалау тапсырмаласын әзірлеуіміз керек. Ол сабақта болу керек. Жаңағы айтқан мен ашық сұрақтарым болады және тапсырмаларыңызда болады, е? Және де қараңыздар, мына жалпы ғылыми сауаттылықты, жартысының ғылыми сауаттылығы болсын, креативті ойлау болсын, олардың тапсырмаларында әр уақытта жоғары деңгейлі сұрақтар мен проблемалық сұрақтар болу керек. Ол жерде балалардың зерттеу дағдыларын қалыптастыратын тапсырма болу керек. Яғни зерттеу дағдылар қай уақытта бізде қалыптасады? Сіз эксперимент жасатуға бергенде, тәжірибе жасауға бергенде және бақылауға берген кезде. Я? Одан кейін сыни ойлауға ықпал ететін тапсырмаларды әзірлеуіміз керек. Бұл жаңағы тағы бір осы креативті ойлау мен ғылыми жаратылыстану ғылыми сауаттылығын дамытудың бір тетіктері болып табылады. Енді жаңа біз сіздермен кең ауқымды дағдылар туралы айтып жатырмыз. Енді осы жерде кең ауқымды дағдыларды меңгерген білім алушының тұлғасын үйлесімді қалыптасу мен дамуына қолайлы білім беру кеңістігін жасау болып табылады. Яғни ол не болып табылады? Қараңыздар, білімді функционалдықпен және шығармашылықпен қолдана білу дағдысы. Сын тұрғысынан ойлай білу дағдысы, зерттеу жұмыстарын жүргізе білу дағдысы, ақ-кіті қолдана білу дағдысы, я? Коммуникацияның түрлі тәсілдерін қолдана алу, және де жеке және топпен жұмыс істеу дағдылары. Бұның барлығы кең ауқымды дағдылар болып табылады. Осы дағдыларды дамыту арқылы біз сіздермен үйлесімді табысты оқушының моделін алатын боламыз. Енді жаратылыстану жаңағы тағы бір тетігі бұл оқыту нысандары мен әдістері болып табылады. Е? Енді сол оқыту әдістері мен нысандарына тоқталатын болсақ, ең бірінші бізде тақырыпты өмірмен байланысты және түсінікті ету керек. Ең бірінші оқу мен оқытуды өзектету керек, екінші жаңағы өмірмен байланысты етіп алуымыз керек, үшіншіден оқушыларға оқудың жалпы бағыт-бағдары түсінікті болғанда, олар білім, дағды көзқарастар дамытуға арналған жекелеген міндеттерді өз бетінше анықтай алады. Төртінші бұл оқытуды өзекті болмау оқушылардың оқу уәжінің төмендігіне, осыған орай оқу тиімділігін төмендеуіне себепші болады. Және де әр уақытта біз сіздермен неліктен деген сұрақты қоя алуымыз керек екен. Енді қарайық. Енді проблемалық оқыту барысында біз проблеманы анықтаймыз, проблеманың себебін табамыз, оның шешу жолдарын зерттеп іздеуіміз керек, және проблеманы шешудің жолын айтып, оның қорытындысын жасап алуымыз керек. Келесі енді зерттеуге негізделген оқу, ол зерттеуді жоспарлаймыз. Яғни ең бірінші, нені зерттеймін, ол үшін мен тәжірибе жасайын ба, эксперимент жасайын ба, немесе бақылау жүргізейін ба, мен соны жоспарлап аламын. Одан кейін барып мен не істеймін? Жаңағы деректерді жинаймын. Одан кейін ол деректерді өңдеймін және талдаймын. Ең соңында бұл зерттеу қорытындысын шығарып шешім қабылдайтын боламын. Сонда ең бірінші бізде зерттеу сұрағын анықтаудан басталады. Одан кейін барып зерттеуді жоспарлаймын, одан дерек жинаймын, өңдеймін, талдаймын, одан кейін барып зерттеудің қорытындысын шығаратын боламын. Мынау негізгі жаңағы әдіс. Сонда оқу мен оқыту өзекті етуді аламын, яғни неліктен оқытып отырмын дегенге
барамын. Екінші проблемалық оқыту әдісін қолдамын. Ол кезде бірінші біз проблеманы анықтап аламыз. Одан кейін зерттеуге негізделген оқу, ол яғни қандай да бір зерттеу сұрағын анықтап аламыз. Сіздің жаратылыстану пәнінде, дүниетану пәнінде енді оқу мақсатының ерекшелігіне қарай сіз зерттеу сұрағын анықтап алуыңыз керек. Яғни бүгінгі сабағымдағы зерттеу сұрағым не? Ол бақылау жүргізген ба, сол сұрақ бойынша эксперимент жүргізген ба, тәжірибе жасайын ба, оны да на жоспарлау кезінде анықтап аласыздар. Сонда мына дүниетану пәні, жаратылыстану пәнінің өзінің ерекшелігі сонда, бұл зерттеуге негізделген оқу болу керек. Яғни әр сабағыңызда сіз баланың креативті ойлауын дамыту үшін жаңағы сауаттылығын дамытамын, қалыптастырамын десеңіз, сіздің сабағыңызда, мына қымыжыңызда зерттеу сұрағы міндетті түрде болып отыруы керек. Енді қандай әдістерді қолдануыма болады, қандай тәсілдерді қолдануыма болады дейтін сұраққа жауап беретін болсақ, мысалы, өте жақсы қолданатын бұл POPS формуласы. Біз жаңа сіздермен оқыту нысандарына тоқталдық қой, енді әдістеріне тоқталып жатырмыз. POPS формуласы. Яғни ол бұл формулада 4 маңызды компоненттен тұратын негізгі элементтері болады. Бұл бірінші ұстаным, яғни оқушы өзінің пікірін айтуы керек. Әрине, ол жерде бір проблема болады, сол проблема болу үшін ол өзінің пікірін айтады. Менің ойымша деп ол басталу керек. Менің ойымша, менің пікірімше деп басталу керек. Екінші, сол пікірін, ұстанымын әрі қарай түсіндіру керек. Айтады, менің ойымша дейді де, осылай дейді де, өйткені немесе солай болғандықтан деп, ол жаңағы пікірін растайтын барлық дәлелдерін айтып шығу керек. Яғни ол онда зерттелген тақырып бойынша сөз қазғап, анықтаманы, жаңағы ұғымдарды осы жерде айтып кетуі керек. Келесісі ол мысал келтіру керек. Ол жерде айтады, менің ойымша ол осылай өткені мынау мысалы дейді де, ол сол жерде жаңағы ойын әрі қарай көрнекті етіп түсіндіру үшін қандай да бір фактілерді мысал етіп келтіреді. Яғни ол бұл жерде баланың оны практикада қолдана алатындығын дәлелдейді, осы тіпті ол мысал ретінде ойынан шығарған нәрселерінде тарихтан оқыған, тарихпен байланысты бір оқыған тәжірибелерін, білімдерінде осы жерде қолданылады. Ең бастысы олардың дәлелді болуы керек. Ең соңында ол салдарын айтады, яғни қорытынды шығарады. Осылайша немесе қорытындылай келе, сондықтан да осы айтылғандарды ескере отырып, менің айтқан мысалдарымды ескере отырып, мен бұл туралы мынандай қорытынды жасаймын деген. Бұл POPS формуласы. Яғни POPS формуласын сіздер кез келген пәнде де қолдана аласыздар. Бұл тек қана жаратылыстану ғана емес, қазақ тілінде де әдебиеттік оқуда да қолдануларыңызға болады. Келесі тағы бір әдіс, бұл Цицерон алгоритмі деп аталады. Сіздер білесіздер Цицероны кім екені, бұл Рим шешені, өте сондай бір ойшыл адам болған. Ол 7 сұраққа жауап беру керек екен. Кім, не, қайда, неме, не үшін, қалай, қашан. Оны Цицерон алгоритмі деп айтып отырады. Мұны мысалы өздеріңіздің сабақтарыңызда қорытынды ретінде қолдануларыңызға болады. Яғни алгоритм бұл проблеманы шешудің құрылымдалған тәсілі болып табылады. Жаңа терминдер, ұғымдар, оқиғаларға мен байланысты етіп құруларыңызға болады. Қандай да бір мысалы, сіз жаратылыстану пәнінен бір жаңа терминді өттіп жатырсыз дейік, мысалы қандай терминдер бар, айтып жүріңіздер жаратылыстануда сіздерде. Әріптестер, жаратылыстану пәні бойынша бір терминді айтып жіберіңіздерші. Электроскоп. Мысалы, электроскоп, кім қолданады?
не деп аталады, қайда қолданады, немен байланыстырба, электроскопты немен байланыстыра аласын, оны не үшін қолданамыз, қалай қолданамыз, және қашан қолданамыз. Яғни осы сұрақты қойып қойсаңыздар, оқушылар сол арқылы, сол алгоритмді қолдана отырып, жаңағы электроскоп деген терминді уже ашып, жаңағы терминнің өзін ашып қолдануларына болады екен. Бұл цицерон алгоритмі деп аталады. Бұл жерде мысалы сіздер ғылыми фактіні де алуларыңызға болады. Кез келген сөз тіркесі ретінде немесе жаңағы жаңа термин сөздер ретінде қолданып алуларыңызға болады. Индуктор әдісі деген бар. Бұл интерактивті әдістің бірі болып табылады. Оқушының шығармашылық ойлауын және сыни ойлауын дамытатын болады. Негізі ассоциацияға негізделеді. Сіз қандай да бір нақты сөз, ұғым сөздерді, сөз тіркестерін, фразаларды айтасыздар, бала сол бойынша өзінің ассоциациясын айтады. Иә? Соған мысалы, жаңағы электроскоп дегенде ассоциациям қандай болуы мүмкін? Иә? Мысал айтасыз. Мына бекіту үшін әртүрлі, иә, біз сонда баланы мына стандартты емес ойлауға бағыттауымыз керек екен. Бала жаңағы айтылған нәрсені басқа нәрсемен байланыстыра алуы керек екен. Сонда бұл да бір жақсы әдіс болып табылады. Идеал әдісі сыни ойлау дамытуға бағытталған әдіс болып табылады. Бұл жерде жалпы проблеманы анықтай білу дағдысы, проблеманы шешудің жолдарын таба білу және оны қорытындылай алу және күтілетін нәтижені таңдай білуді қалыптастырады. Сіз қандай да бір мәселені тұжырымдайсыз, ол қалай деген сөзден басталуы керек, яғни сіз ең бірінші сонда тұжырымдаған сөзіңізді қалай, мысалы, қалай әсер ете алады деген сияқты, иә? Осы жерде неғұрлым көп шешімдердің болуын қамтамасыз етуіңізде. Сен қалай ойлайсың? Сен деп бір неше жаңағы шешімдерді тақтаға жазып қоясыз ба, немесе балаларға жазғызып бір-бір не бергізесіз ба? Енді оның өзі соның ішінен ең жақсы деген, ең оңтайлы деген шешімдерді сіз таңдайсыз ба. Балалар мысалы топта берулеріңізге болады, мысалы тақтаға жазып қойсаңыздар да ең оңтайлы шешімді бірінші топ осының ішінен табыңдар, екінші топ, содан кейін олар оны негіздей алу керек. Неліктен ол ең оңтайлы шешім болып табылады? Жақсы шешімдер бар ма? Яғни енді біз жалғыз шешімді таңдайық, ең күшті шешім, ал бұл осы шешімнің іс жүзінде қалай жүзеге асады деп айтасың деп сонда талқылауға жүргіз. Идеал әдіс деп, ең идеалды шешімді қабылдай алу керек қой. Сонда оқушылар осы жерде пікір алмасады бір-бірімен, бірін-бірі тыңдай білуге үйренеді, өз көз қарасын қалыптастыра алады және өзінің шешімін негіздеп соны қорғай алуға дағдыланатын болады. Бұл идеал тәсілі деп аталады. Келесі Джонсон үшбұрышы деп аталады. Бұл жерде енді мына бастаушыға алатын болсаңыздар, сіздер өздеріңіз пәндеріңіз бойынша ең соңында үшбұрышта ең шыңы бар ғой, соған жету керек қой. Соның негізіндегі бір қатар шешімдерді алып кеп, ең соңғы шешімді қабылдауға болады. Енді креативті ойлаудың аспектілеріне келетін болсақ, бұл ең бастысы әріптестер қиял. Яғни біз баланың қиялдауға үйрете алуымыз керек, қиялын дамыта алуымыз керек, білуге құмарлығын оята алуымыз керек, проблемаларды шешуге жаңағы жасқанбау керек бала, кез келген проблеманы қабылдай алып соны шешуге ұмтылу керек, инновациялардың болуы, ойлау процестерінің болуы, зерттей алуы, өзара байланыстарды орната алуы, жалпылама немесе айрықшаны анықтай алуы, ауқымды креативтілік және шағын креативтілік. Бұл креативті ойлаудың аспектілері. Енді қандай креативті ойлауымызды қалай жақсарта алуымызға болады? Мысалы, ақыл ой шабуыл әдісі деген тәсілді қолдануға болады. Яғни бір проблеманы шешудегі бірнеше ойлар.
Ол Диснейдің шығармашылық стратегиясы деген бар. Ойшыл, сыншы және реалист деп бөліп тастайсыздар. Я, ол Дисней деген тәсілі бар. Синетика әдісі, яғни тікелей фантастикалық жеке, яғни тікелей балама білімнің басқа салаларындағы осы мәселеге қатысты дайын шешімдерді қолданып оларды кейін бейімдеу. Жеке балама ойлап табылған объектінің рөліне ену, өз түйсігіне және проблеманы шешу жолдары туралы ой ұсынылады. Фантастикалық балама бұл жер тапсырмаға фантастикалық құралдар мен кейіпкерлерді енгізуді қарастыру. Бұл синектика әдісі деп аталады. Келесі факалды объектілердің әдісі бұл кез келген затты таңдап алып, өзіміз жетілдіргіміз келетін нысанға олардың белгі қасиеттерін қосуды қарастыру. Парис тізімі деген әдіс жетелеуші сауалдарды қойып отыруыңыз керек, яғни ол жерде сіз мықты жаңағы ашық сұрақтарды қоя алатын адам болуыңыз керек. Дельфин әдісі де жаңа идеялар таусылғанша айта береді. Идея. Яғни ол креативтілікті дамытуға бағытталған осындай бір қатар тәсілдер бар. Енді қараңыздар, енді келесі бір тәсілі жаңа қой ол бағалау. Бұл жерде сіздер жаңағы бір-бірлерінің пікірлерін тыңдап айтқаннан кейін оларға өзара бағалауды жүргізе алу керек. Яғни бала бұл жерде сындарлы кері байланыс бере алу керек. Мен сенің ойыңмен келісе алмаймын. Себебі мынау деп бала айта алу керек. Я, мен сенің ойыңмен келісемін, сен жақсы идеяларды айттың, бұл идеяң өте маңызды. Бірақ мен түсінбегені мынау болып тұр, осылай қалай болар екен деген сияқты талқылау жүрінде. Немесе айтады, мен саған осы жерін жақсартсаң деп айтар едім, себебі мына жерің жоқ деп балаға бір-біріне өзара бағалауды креатив, сындарлы кері байланыс бере алу керек, конструктивті кері байланыс бере алу керек. Және де өзін өзі бағалауы да баланың дұрыс жүруі керек. Яғни ол үшін сіз қоятын критерийіңіз бен дескрипторларыңыз анық нақты болуы керек. Сонда оқудағы жетістіктерін бағалау, ол сіздің критерийіңіз бен дескрипторларыңыздың дұрыс құрылған болса, бала өзара бағалауда да, және өзін өзі бағалауда да сындарлы бағалауға, сындарлы кері байланыс беруге жүретін болады. Енді жаңағы тағы бір тетігі бұл мектептен тыс қосымша білім беру бағдарламалары дедік қой. Бұл жерде, осы жерде Аймауытовтың бір қағидасын басшылыққа алуға болады. Аймауытов айтады, балаға ең қымбат, ең жылы жақын нәрсе туған жері, туған жерінің құбылыстарын білу балаға өте қызық. Мұндай оқыту жүйесі жергілікті өмірге, табиғатқа терең мазмұн беріп, оларды баланың санасына жандандырып, оларға баланың махаббатын арттырады. Бала әлеумет тұрмысына, төңіректегі әлемге терең көзбен қарап үйренеді. Жолығатын қиын мәселелерді оңай шешетін болады. Бұрынғыдай мектептен шыққан соң бала үйренген білімін ұмытып қалмайды, қайта білгенін өмір жүзіне пайдаланатын болады дейді. Яғни осы мына Аймауытов айтып кеткендей, әріптестер, сіздер мына аймақтық компонентті өте жақсы қолдана алуларыңыз керек. Аймақтық тұрмақ тіпті жаңағы қарапайым күнделікті өмірде қолданатын жағдаяттарды сабақтарыңызда жиі қолданып отыруларыңыз керек. Міне, сіздің мектептен тыс қосымша білім беру бағдарламаларыңыз ол аймақтық компонент және өмірлік күнделікті өмірлік жағдаяттарыңыз, бұл сіздердің қосымша білім беру бағдарламаларыңыз болып табылады. Енді тағы бір тетігі ата-аналар, иә. Бұл жерде ата-аналардың қайтасы, иә, балаңыздың өзінің жұмыс орнының болуы, жаңағы партасының, сабақ қарайтының, оның электронды оқулықтарының болуы, компьютерінің болуы, ноутбугының болуы, ол баланың ғаламтордағы қол жетімді болуы, және де энциклопедияның, анықтамалардың, түрлі шығармалардың, газеттердің, журналдардың болуы қамтамасыз етіп берсеңіздер деп ата-аналарыңызбен бірге жұмыс жасайсыз.
жасауларыңыз керек. Міне, бұл да өте маңызды тетіктің бірі болып табылады. Не, артистер, менің айтайын дегенім осы. Енді еркін микрофон, өздеріңіз, ойларыңызды, сұрақтарыңызды айтсаңыздар, рұқсат. Артистер, сұрақтарыңыз, ойларыңыз, пікірлеріңіз, кері байланыстарыңыз. Я мен сертінде отырмын. Әріптестер. Кері байланысын, сұрағым жоқ. Жалпы бүгінгі сіздің жасаған баяндамаңыз өте біз үшін құнды болды. Сізді тыңдай отырып, бастан аяқ өзіңізге тіпті жазып алып отырмын. Шынымен де өте жақсы толық құнды ақпараттар бердіңіз. Және әдіс тәсілдеріңізге дейін және өте қызықты екен. Кейбіреуін атын естіп жүрсек те, шында да өмірде қолданбағандықтан жәнегі жақын түсінбей жүрген екендіктен де өте жақсы сіз түсіндіре алдыңыз бұл әдіс тәсілдерді. Болашақта өзіміздің сабақтарымызда осы әсіресе жаратылыстану пәндерінде қолдануға өте тиімді әрі қызықты екеніне мен көзімді жеткізіп отырмын. Сондықтан сіздің осындай не ұйымдастырып өткізіп отырғандарыңызға, ұйымдастырушыларға өте алғысым шексіз. Рахмет айтамын сізге. Да, атыңыз жазбапсыз, Құбықбаева деп. Рахмет. Тағы да әртістер, енді өздеріңізге пайдалы болса, мен оған қуаныштымын. Себебі өткізіп жатқаннан кейін, енді вебинар болса да, бір нәрсе болса өзіңізге алсаңыз, мен соған қуанышты боламын. Жақсы, әріптестер, сұрақтарыңыз жоқ болса, айтатындарыңыз жоқ болса, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Күндеріңіз сәтті өтсін. Сау болыңыздар. Көп рахмет сізге де. Сау болыңыз.